саламатсыздар ма? Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Дүниежүзіндегі және Қазақстанға жақын аймақтардағы маңызды оқиғалардың кейбірінен хабардар болыңыздар. Қырғызстан мен Тәжікстан шекарасындағы осыдан бірнеше күн бұрын шыққан жанжал саябырси бастады. Екі елдің мамандардан құралған комиссия Олманға барып, тұрғындардың уәждерін тыңдап жүр. Қырғыз-тәжік комиссиясы көршілес екі ауылға, Тәжікстанның Соғды облысындағы Шорку ауылы мен Қырғызстанның Баткен облысындағы Көкташ ауылына барды. Тамыздың 3 мен 4 күндері бұл ауылдардың тұрғындары бір-бірімен жанжалдасып қалып, оқ атылып, бірнеше адам жараланған. Төбелестен бірнеше үйдің терезесі сынып, көліктер бүлінген. Қырғыздар зиратқа баратын жолды тәжіктер жапқаны қақтасқа себеп болғанын айтады. Ал тәжіктер ол маңды өздеріне тиесілі жер деп біледі. Бұл жанжалдан кейін қырғыздар тәжік ауылына келетін суды бөгеп тастаған. Былтырда қырғыз-тәжік шекарасында әлденеше рет қақтығыс болып, шекарашылар атысып, бірнеше адам оқ қошып жараланған. Қырғызстан мен Тәжікстан арасындағы 650 шақырымдық шекараның 3-тен 1-іне халық тұрып жатқан жазық аймақтардағы бөлінісіне қатысты дау әлі басылған жоқ. Ресей мен Франция тікұшақ таситын Мистрал кемесі жайлы келісімді бұзды. Париж Мәскеуге десанттық екі кемені емес, оның ақысын қайтарып берген. Кремльдің хабарлауынша, Франция Ресейге екі Мистрал кемесінің ақшасын қайтарып берген. Енді ресейлік құралдарды да бұзып, Мәскеуге табыс етуі тиіс. Одан кейін әскери кемелер Францияның меншігі болып қала береді. Мәскеу 2011 жылы әскери тікұшақ таситын екі кеме алмақ болып Парижбен келісім жасасқан. Бірақ Франция былтыр күзде Украинадағы оқиға байланысты батыстың санкциясына іліккен Ресейге бұл әскери кемелерді беруден бас тартқан. Ал Ресей билігі Франциядан құны 1,5 миллиард ақш долларына бағаланған екі Мистрал әскери кемесін сатып алуға қатысты жасалған келісімнен бас тартатынын биыл мамырда мәлімдеген. Пәкістанның Хайбер тайпалар аймағында жабылып қалған аурухана 8 жылдан кейін қайта ашылды. Бұл мекеме 2007 жылы содырлар шабуылынан бүлінген еді. Үкімет әскері өңірді содырлардан биыл ғана тазартқан. Қақтығыс кезінде аймақтан ауып кеткен тұрғындар ақпан айынан бастап бұл жерге оралып жатыр. Халық жиналған соң бұл маңдағы бұрын жабылып қалған шекара қызметі әкімшілік орындарда қайта ашылған. Бірақ Бараудандағы базар әлі жабық. Тұрғындар биліктен күнкөрістеріне керек бұл сауда орнын тезірек ашуды сұрап жатыр. Сербия астанасы Белградтағы еріктілер таяу шығыстан келген мигранттарға көмектесуге кірісті. Олар отандарынан қашып бар дүниесінен айырған адамдарға кез келген жәрдем қымбат дейді. Қайырымдық көмек шарасын ұйымдастырушы Миксер ұйымы мигранттарға қандай көмек керек екенін Facebook парақшасы мен арнайы сайты арқылы жариялап жатыр. 1,5 миллиондай халқы бар Сербияға Сирия мен Ирак сияқты соғыс болып жатқан елдерден мигранттар көп келеді. Олардың дені бұл мемлекетті Батыс Еуропаға өтетін дәліз ретінде қолданады. Мигранттардың көбі Германияға жетуді ойластыратындарын айтады. Белградтың дерегінше елге күніне мыңдаған мигрант келгенімен Сербиядан баспана сұрайтындар некен саяқ қана. Ресейдің Ямал түбегіндегі бұғышылар кәсіби мерекелерін тойлап жатыр. Бұл мереке тундрада жыл бойы көшіп қонып жүретін малшылардың бір-бірімен жолығып мәресере болып қалатын кезі. Ресейдің Коми республикасындағы бұғышылар Нарьямар маңына жиналып, бұғыға шана жегіп, жарысып, мерекелеп жүр. Қазір Ресейде қолға үйретілген 1,5 миллион бұғы бар. Бұғышылар сәбетодағы тараған соң мал басы азайып кеткен, бірақ қазір қайта өсе бастағанын айтады. Бірақ бұғы шаруашылықтарының бірінің басшысы Игорь Летковтың айтуынша, бұғы көбейгенімен оны бағуға құмар жастар аз. Молодежь не идет. По одной простой причине, не только в тундру. В тундру, конечно, у нас и не идут, но это не идут нам молодые девушки. То есть большинство случаев, значит, они вот у нас холостые, что не позволяет постоянно молодому человеку находиться в тундре. Ресейдің Шукоткадан Комиге дейінгі 18 аймағында бұғы шаруашылығы бар. Жаһан жаңалықтарының бүгінгі рет осындай болды. Хабарымыз Азаттықтың сайты мен ұялы телефонға арналған қосымшасынан YouTube арнасында көре аласыздар. Тағы жүздескенше аман болыңыздар.